Мен Күлайқа Манасбайқызы, жолдасым Еркін, міне фотосы, Еркін Ыдырышұлы. 1955 жылы 8 айдың 5 күні дүниеге келген. Мынау шымпынжыңы 2017 жылы 10 айдың 12 күні Қытайдың шақыртуыменен шекарадан өткен. Мынау лүйкасы, ықтияр хат. Барғаннан кейін осы паспорттың немене документтерін тартып алып, әлі жібермей отыр. 1 жыл 2 ай болды. Өзім аурумын, операция болғам, денсаулығым жоқ, үйде адам жоқ, бір бала бар, екеуміз ғана. Бір кішкене қыз бар, ол кішкене оқушы, үшеуміз ғанеміз. Сондықтан осы кісіні ауылыма, семьяма, отбасыма аман есен қайтару үшін сіздерден өтініп отырмын. Мен Арайлай Еркін қызы, атам Еркін Ыдырыш. Атам 10 айдың 12 күні кеткен болатын. Бүгін 1 жыл 2 ай болды. Атамды қатты сағындым. Атамды жіберіңіздерші, өтінем.